Алмасыр астанасы Каирде Ливиядағы саяси ахуалды тұрақтандыру мақсатында Мысыр, Италия және Алжирдің билік өкілдері кездесті. Тараптар аймақтағы дау-дамай, терроризм мен заңсыз мигранттардың мәселесін қызу талқылауда. Мысыр мен Италия сыртқы істер министрлерінің пікірінше Жерорта теңізіндегі елде тыныштық орнау үшін ең алдымен ұйымдасқан қылмыстық топтармен және лаңкестікпен күресу жұмыстарын күшейту керек. Естеріңізге сала кетейік, Ливияда 2011 жылдан бері қарулы қақтығыстан мыңдаған адам қаза тапты. Жергілікті тұрғындар көрші елдермен Еуропаға бас сауғалауда, ал мұхит аспақ болғандар көбіне суға кетіп жатады.